Ал зейнеткерлер мен қарттардың өмір сүру сапасын қалай жақсартуға болады? Бүгін мәжіліс төрағасының орынбасары Гүлмира Исимбаева бастаған палата депутаттары Алматыдағы белсенді ұзақ өмір сүру орталығында болып, зейнеткерлермен кездесті. Жалпы бұл салада арнайы жол картасы дайындалған, бірақ ол қалай жүзеге асып жатыр? Тізгінді тілшіге берейік. Екі ай бұрын қала әкімдігі мен жергілікті қоғамдық қорлардың бірі ашқан әлеуметтік орталық аз уақытта зейнеткерлердің өз үйіндей болып кетті. Бұл жерде олар замандасымен жүздесіп қана қоймай, заңгер, психолог, дәрігерлерден өздерін мазалаған сұрақтарға жауап ала алады. Зейнеткерлер біздің орталықта таңертеңгі 9-дан кешкі 5-ке дейін бола алады. Барлық қызметтер тегін, денсаулығымен қоса ағартушылық көмектер де көрсетіледі. Орталыққа шет аудандардан автобуспен қатынайтын зейнеткерлер де бар. Бір күнде 75 қартты қабылдауға есептелген орталыққа қазір күніне 120-дай зейнеткер келеді. Олар осындай орталықтар көптеп ашылса деген тілектерін жеткізді. Алдыңғы буынға құрметіміз шексіз, деді мәжіліс төрағасының орынбасары Гүлмира Исимбаева. Алматы басшылығы бірінші болып қолға алған белсенді ұзақ өмір жол картасы аясында Алматыда жұмысын бастаған тағы бір жаңа орталық қариялардың денсаулығын оңалтуға бағытталған. Центр дневного пребывания, но он более медико-социально ориентированный. Жаңадан ашылған орталық әлеуметтік медициналық бағытта жұмыс істейді. Қазір онда екі топ жасақталған. Қант диабеті мен инсульттан кейінгі оңалту тобы. Орталыққа келіп, арнайы әлеуметтік көмек алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына барып тіркелуі тиіс. Қазір Алматыда 220 мыңнан аса қарт тұрады. Жол картасы аясында зейнеткерлерге арналған шағын орталықтар барлық аудандарда ашылмақ. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, хабар 24, Алматы.